Алматы облысында республикалық деңгейінде өтіп жатқан «Балаңды есіңе ал, алимент төле» акциясы қорытындыланды. Шара шеңберінде борышкерлерден 2,5 миллион теңге өндірілген. 5200 безбүйрек әке бар осы аймақта. Оның 14% ғана берешегінің көлемі 15 миллион теңгені құрайды. Сондықтан сот орындаушылар борышкерлерді қатаң жазаға тартуды ұйғарды. Мәселен, 6 адам уақытша қамауға алынса, тағы бірнешеуіне ірі көлемде айыппұл салынды. Сонымен қатар балалардың алдында қарыз бар, әкесі мақтардың дүние мүлкі де тәркіленеді. Автокөліктерде қарызын өтегенше сот құзырында болады. Сот орындаушылар тұрғындардың жеке басының жауапкершілігін ояту мақсатында көшеге арнайы хабарламаларда ілген. Билбордты ілген себептеріміз, мына борышкерлердің атағында машина бар, дүние мүліктері бар, оларды өзіңіз көріп отырсыздар, машинаны тыйымға жатырмыз, және қамап жатырмыз өздерін. Және де онда да болса ұяттарын ояту мәселесі ретінде осындай билбордтарды көріп, ой салып, бұрынғы балдарына көмектесу парызын өтеу мәселесі ретінде іліп қойғанбыз билбордтарды. Акция кезінде 2,5 миллион теңге ақша өндірілді, 130 баланың қанша құқықтары қорғалды.